соңғы уақытта қоз дөңгелекті құрылғыны тізгіндеп, қала көшелерімен жүретін электровелосипедшілерді жиі көретін болдық. Оған көзді үйрен кекші рингтік компаниялар пайда табу үшін оларды қаланың барлық бөлігіне орналастырған. Мәселен, мына самокатты тізгіндеу үшін QR-кодты сканерлеп жүре бересіз. Оған ешқандай құжат та, куәлік те қажет емес. Басты картаңызда ақша болса болды. Иә, қазіргі таңда бұл құрылғымен жүретін қала тұрғындарын күнделікті кездестіреміз. Ондай үрдістің біздің өңірге келгеніне көп уақыт бола қоймаған, бірақ халық арасындағы сұранысы жақсы. Бір өкініштісі, оны жалға алушылардың көбі жол жүру ережелерін біле бермейді, сәйкесінше сақтамайды. Сол себепті оқыс жағдайларда орын алуда. Бұған наразы болған жаяу жүргіншілер жуырда петиция жариялады. Қазақстанда кекші ринг идеясы сөзсіз пайда әкелуі мүмкін. Ол мобильдікті арттырады, кептелісі жылдам қозғалуға мүмкіндік береді және көлік шығындарын азайтады. Бірақ қала көшелерінде жалға берілетін самокаттардың пайда болуы қазір шын мәнінде жаяу жүргіншілердің жүріп тұруына ыңғайсыздық туғызуда. Мәселен, Алматыда жаяу жүргіншілердің жолымен жүріп тұру қиындап кетті. Бір самокатқа 2-3 адам ілесіп, жаяу жүргіншілердің жолымен айдап жүреді. Бір өкіншісі, олардың 80% кішкентай балалар. Бұл мәселенің бар жоғын білу үшін қала тұрғындары арасында сауалнама жүргіздік. Бұл үлкен мәселе болып келеді. Біріншіден, ол жаяу жүргіншілерге кедергісін келтіреді. Ал екіншіден, самокатты тізгіндегендер өздері жарақат алып жатады. Кез келген уақытта олар сені соғып кетуі мүмкін. Өзім жүрдім бұл құрылғымен. Тізгіндеу қиын, әсіресе тас төсеніштерімен қозғалғанда. Кто-то мешает, кто-то нет. Жүру білмейтіндері көп кедергі келтіреді. Ал тәжірибелілері жол ережесін сақтауға тырысады. Олардың тротуарда жүруіне қарсы емеспін, бастысы ережелерді сақтаса болғаны. Тротуарда қалай болса, солай қалдырып кетеді. Жүруге қиындық туғызады. Самокаттарды жолдың шетіне емес, қақ ортасына қойып жатады. Сол ыңғайсыз. Маған бәрібір, бұндай жайттармен кездеспеппін, самокатпен жүрмеймін де. Қос дөңгелекті құрылғының адам өміріне қауіп төндіріп жүргенін полицейлер де растады. Жыл басынан облыста электросамокат тізгіндеушілердің қатысуымен 3 оқыс оқиға орын алған. Оның біреуі облыс орталығында болса, екеуі Кеңшілер қаласында тіркелген. Мәселен, Рудный қаласының тұрғыны жуырда электросамокатты жүргізіп келе жатып, жаяу жүргіншіні қағып кеткен. Соның салдарынан жаяу жүргінші зардап шеккен. Сондықтан да қос дөңгелекті құрылғы жүргізушілеріне келесідей жол ережелерін сақтауға кеңес беріледі. Электросамокатты бір қолмен ұстап жүргізуге болмайды. Жолаушыларды және ұзындығы 50 сантиметрден асатын жүктерді тасымалдауға тыйым салынады. Жаяу жүргіншілер өткелімен жол бөлігін кесіп өту барысында электросамокаттан түсу қажет. Сондай-ақ шлемсіз самокатпен жол бөлігінде жүруге болмайды. Бекітілген ереже болса да оған мойынсынып жүргендер аз. Жыл басынан небәрі 8 айда Қостанай облысы бойынша 741 адам жол ережесін бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Оның ішінде кәмелет жасқа толмағандар да бар. Көпшілік шлем кимеген үшін және адам тасымалдаған үшін айыппұлдар қалайды. Виктор Ваташко, Валерий Тощев, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы.